Бүгін Астанада мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулин канадалық парламент өкілі Роберт Нолтпен кездесті. Екелі арасында дипломатиялық қарым-қатынас орнап, экономикалық салаларда тиімді орнағанына биыл ширек ғасыр болды. Осы ретте Нұрлан Нығматулин меймандарды Канаданың 150 жылдық мерейтойымен құттықтап, парламентаралық байланысты бекемдеуге шақырды. Сондай-ақ мемлекет басшысының бейбітшілік бастамаларын тілге тиек етті. Айта кетейік, елбасы Нұрсұлтан Назарбаев былтыр Қытайда өткен G20 саммитінде Канаданың премьер-министрі Джастин Трудомен кездесіп, саяси ынтымақтастықты арттыруға дәнекерлік етті.